Видео басталмастан бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, подписка жасап, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сосын достарыңа таратыңыз. Чё там, Каролина, не істеп жатсың? Балалар садикте, соған бара жатырмын. А, иә онда. Не болды, жігіттер, үйдің қасына келді. Сен жұмысыңды тез істе, әйтпесе әйел балдарыңмен қоштас. Жігіттер, біз олай келіспедік қой, асығыстық жасамасаңдаршы. Каролина, біздің тез кетуіміз керек, балалар тез садиктен ал. Көп сұрақ қойма, біздің жұмыс бабымен мен тезірек кетуім керек, а то кеш болады. Машинаның астына тез тығылың. Ой, тез тез самолетке отырыңдар, тез тез тез. Йо, енді Францияға келдік, енді Францияда осы жақта дұрыстап өмір сүріп, ана бандиттерден кетіп қалғаным қандай жақсы болды. Каролина, не істедің, тамағын істедің бе? Иә, тамақ пісіп қалды. Сосын саған біреулер келіп тұр ғой. Бізді таба алмайды деп ойладың ба? Осы жолы жұмысыңды істемесең, өлтіреміз. Иә, иә, жігіттер, уақыт берсеңдерші енді. Ә, не істесем болады екен, мыналар мені тауып қоя береді қайта қайта. Лох. Е, не болды, жігіттер? Каролина, сен не істеп жүрсің? Ух, бля, түсім екен ғой мынау, бля, шын деп ойлап қалсам, ема енді мына бандиттерден қалай құтыламын, неге ақша үшін, бұлар үшін келістім. Е, Каролина, сендерді балдармен бірге мен бір жерге апарамын, сол жерден шықпаңдар. Осы жерден шықпаңдар, сосын сендерге кейін түсіндіремін. Мен бұларды өлтірсем ғана жаным тынышталатын сияқты, бұларды одан да өлтіріп тастайын. Е, аналардың бандит достары келе жатыр ғой, кеттім мен, қашып кете салайын бұдан. Бұларды осы жолы точно өлтіретін боламын. Ах, бля, аяғым оқ тиіп кетті, еба. Е, жігіттер, өлтірмеңдерші. Өлген жерің осы болды ау деймін, бауыр. Е, мені бұл жерден жібере салыңдаршы, өтініш, тыныш өмір сүрейін. Саған бандиттермен аралас деп кім айтты? Ах, бля, басым. Е, Каролина, мен бір бандиттермен таныстым. Олардың қасына жұмыс істесең, көп ақша береміз дейді. Сонымен біз өмірімізді күшті қылып аламыз. Қасына барайын ба олардың? Бандиттермен араласпа. Таста, ақша үшін. Ой, тасташы сені, сен айтқан қылып отырам ба тағы? Ах, бля, басым, сол кезде тыңдай салу керек еді Каролинаны. О, достар, міне біздің бандиттік өмір бірінші сезоны бітті. Екінші сезонын көргілерің келсе, каналыма тіркеліп, коммент жазып, лайк басып кетіңіздер. Видео ұнады ма? Видео ұнаса, достарыңа таратып кетіңіздер. Сосын лайкты аямай, подписка жасап кетіңіздер. Сіздерге сенем, бәрі сіздер үшін.